Сәлем, достар! Бүгінгі айтарымыз таланттар туралы. Таланттар болғанда да өнер арқылы ән өнерімен танылған әлемді мойындатқан дарындар жайында. Қазақ ән өнерінде мың тұлпардан мойны озық шыққан дүлдүлдер жайында. Бұл таңдаулы тарих жобасы ел тарихындағы елеулі оқиғалар, бетбұрыс, кезеңдер мен тұлғалар, қоғамды өзгерткен жаңалықтар. Оларсыз бүгінгі өмірді елестету де, түсіну де қиын. Ендеше бастайық. Дүние жүзін таңғалдырған қазақ даусы. Бүгінде әлем Димаш десе қазақты, Қазақстанды біледі. Құдайберген Димаштың даусының феноменділігі неде? Бастау бұлағы қайда жатыр? Оның жауабын да Димаштың өз айтты. Жақында Euronews-ке эксклюзивті сұхбат берген Димаш Құдайберген дәстүрлі музыкамызға жете үңілген зер салған адамдар біздің бүкіл тарихымызды танып біле алады деді. All our history. And when I was 4 or 5 years old, my grandfather he teach me how to play in dombra. It's dombra is our national traditional instrument. And if you are truly Kazakh, you must need to learn dombra. Мәдениеттанушы ғалымдар қазақтың ән өнерін ежелгі сал-серілік дәстүрден бастау алатынын айтады. Академик Әлкей Марғұлан қазақтың сал-серілік дәстүрі деген мақаласында серілік өнерді түрік қағанаты кезімен байланыстырады. Әй, Көлбай, ауылға құп келді. Ана келе жатқан серілер ғой. Көріп тұрмын. Жанаға, әніңізді, дауысыңызды сағындық. Рұқсат болса, домбыраңызды қолға алсаңыз. Солай емес бағайын. Не? Аз, Аймырза, алаштың мақтанышы болған бір жанағаға Серілікті әдет қылған ойшыл кісінің бірі атақты Йоллық деген кісі. Ол өзі ғажайып аңшы мерген атты әдемілеп ұстайтын атсейіл. Сонымен қатар ол асқан ақын жырау. Ағалары Білге хан мен Күлтегін қайтыс болғанда оларға да арнап эпикалы оқиғаларды әдемілеп құрып, оны тасқа жазып қалдырғанда осы атақты Йоллық деген деп жазат Әлкей Марғұлан. Қазақ музыка өнерінің шарықтап дамыған кезеңі 17-19 ғасырлар. Біржан Сал, Ақан Сері, Мұхит, Мәди, Жаяу Мұса, Естай, Үкілі Бұрай, Балуан Шолақ және басқа да өнерпаздар шоғыр шықты. Шоқанның досы этнограф Григорий Патанинның маған бүкіл қазақ таласы ән салып тұрғандай көрінет деп айтатында осы кез. Қазақтың фольклорындағы әншілік өнерді зерттеуші Борис Эрагзович қазақ халқының төңкеріске дейінгі рухани мәдениетінің қуаты ұлттық музыка өнері болды. Ол ғасырлар бойы ауызекі ұлттық музыкалық эпикалық мәдениет арқылы жасалды деген пікірді айтты. Француз жазушысы Луи Арагон қазақ әні адамзатқа ортақ игі байлық деп бағалаған. 1925 жылы Орынборда қазақ халқының мың әні деген кітап шықты. Авторы композитор музыка зерттеушісі Александр Татаевич. Қазақ даласын аралап ел ішінен жинаған шығармаларды нотаға түсірген Затаевич мұншама мол қазынасы бар ұлт бақытты деген екен. Ал 1931 жылы Алматыда оның қазақ халқының 500 әнімен күйі деген екінші жинағы жарық көрді. Қазақ музыка өнерінде есімі аңызға айналған әнші Әміре
Қашаубаев. Қазақ әнін алғаш әлемге танытқанда Әміре 1925 жылы Парижде өткен Экспо көрмесіне Әміре Совет одағының атынан барған өнерпаздар қатарында болды. Парижге аттанбас бұрын өнерпаздар Мәскеуде үлкен театрда қорытынды концерт береді. Бұл оқиға туралы Ахмет Жуанов өзінің «Замана бұлбұлдары» еңбегінде Әміре бұл концертте «Ағаш аяқ» әнін айтқан деп еске алады. Советтік делегация Парижге 1925 жылдың 9 шілдесінде жетеді. Әміре Қашаубаев Париж сахналарында «Балқадиша», «Ағаш аяқ», «Дударай», «Қара торғай», «Қызыл бидай» және «Үш дос» әндерін шырқаған екен. Айта кетейік, Әміренің өз даусы жазылған бұл күйтабақты 1974 жылы белгілі өнертанушы Жарқын Шәкәрім Мәскеу архивінен тауып елге әкелген. Қазақ әншісінің даусы күллі Еуропа жұртшылығын тамсандырады. Жақында республикалық Айқын газетінде Әміре туралы сол кезде жарияланған материалдар мен фотоларды өнертанушы күйші Рүстем Нүркенов жариялаған болатын. Рүстем Нүркеновтың айтуынша, бұл суреттер «Вестник работников искусства» журналының 1925 жылғы қараша айындағы нөміріне басылған. Әміре Парижде Алашорда көсемдерінің бірі Мұстафа Шоқаймен бірнеше рет кездесіп пікірлеседі. Алайда бұл оқиға өз басына пәле болып жабысқанын жақсы білесіздер. Әйгілі әнші саяси қысым қудалауға шыдамай 1934 жылы көз жұмады. Айта кетейік, Әміре Қашаубаевтың екінші рет шетелге шыққаны 1927 жыл. Сол жылы ол Германияның Франкфурт қаласында ән шырқайды. Балғадиша өкінішке қарай телеэкранда Әміренің бейнесі сақталмаған, ол туралы естелік әңгімелер ғана бар. Әміренің көзін көрген әнін тыңдап сырласқан жазушы Жүсіпбек Аймауытов әнші әңгімесінде Әміренің болмысы, өнері туралы кеңірек жазылған. Мәселен, оның ән айтқан кезін домбырасын күйлеп, екпіндетіп, бір-екі сарындатып алды да айқайға басты. Бұрынғы дауысы астар болмай қалды. Зал жаңғырып, күңгірлеп кетті деп суреттейді. 1936 жылы 17-27 мамыр аралығында Мәскеуде қазақ әдебиеті мен өнерінің бірінші 10 күндігі өткізілді. Осы 10 күндік қазақ өнерін өзге жұртқа жоғары деңгейде паш еткен жаңалық болды. Ғалым Тұрсынбек Кәкішұлы осы оқиға туралы кейін 1936 жылғы 10 күндік қазақ мәдениетін, қазақ елін, қазақ халқын әлемге танытудың алғашқы бастамасы еді. Сондықтан да оның тарихтағы рөлі өте зор деп жазды. Сол жолы Мәскеу сахнасында «Қыз Жібек» пен «Жалбыр» опералары қойылды. Жібектің рөлін орындаған Күләш Байсейітова өзінің ерекше даусымен баршаны таң қалдырған болатын. Yeah.
Осы оқиғадан кейін Күләшқа 24 жасында КСРО халық әртісі деген атақ берілді. Ал Бекежанды қазақтың дарынды өнерпазы Құрманбек Жандарбеков ойнады. Күләшпен кездесу, әнмен кездесу деп әншінің талантына сүйсінген композитор Латиф Хамиди Күләш Байсейтоваға арнап әйгілі бұлбұл әнін жазып шығарды. Жылдары дауыстары радиоға жазылып, бейнесі сақталып қалған қазақ өнерпаздары саусақпен санаулы. Солардың бірі Әли Құрманов. Әли Құрманов орындаушылық шеберлігі ерекше, өзіндік мәнері бар әнші. Әйгілі Молдабайдың әнін жеткізген әншінің бірі Әли Құрманов екенін айта кеткен жөн. Еліміздің батыс аймағындағы ән мектебінің көрнекті өкілі Ғарифолла Құрманғалиев мұхиттың әндерін халық әндерін бұзбай кәсіби деңгейде орындап бүгінгі күнге жеткізген әнші. Жеткізетін құрманға пайдаң бар ма? Сені ойда Амангелді Сембин атақты Ласкала опера театрында ән шырқаған қазақ. В 1973-75 жылдары Италияның Милан қаласындағы опера театрында тәжірибеден өткен оның есімі Ласкала сахнасында ән шырқаған тұңғыш қазақ ретінде тарихта қалды. Сембиннің өнеріне сүйсінген Ресейдің халық әртісі Мария Максакова сенің дауысыңды естіп отырғанда қазақ даласының кеңдігі көз алдыма келеді деген екен. Әлемдік опера сахнасында Майра Керей есімен танылған отандасымыз Майра Мұхаммед қызының атында алыс жақын шетел таниды. Ол Париждегі Гранд Операда қазақ елінің атынан өнер көрсеткен тұңғыш опера әншісі. Айтқандай қазақта Майра есімді әнші көп, солардың ішінде Майра Уәли қызының жөні бір бөлек. Алайда әншінің бейнесі мен даусы сақталмаған. Затаевич Майра Шамсуддинованың орындауында 13 әнді нотаға түсіріпті. Әншінің көзін көріп тілдескен Ғабит Мүсірепов атақты әнші Майра атты еңбек жазғанын білеміз.
махаббаттың құдірет күші әлдилер. Екі жастың табыстырған жүрегім. 60-шы жылдардың соңына қарай жаңа өнер эстрада келді. Эстрадамен бірге қазақ әніне өзгеше стиль, өзіндік өрнек қосылды. Жалпы қазақ эстрадасына әйгілі Дос Мұқасан ансамблінсіз елестете алмаймыз. Эстрадалық вокалды ансамблі 1967 жылы Алматыдағы Қазақ политехникалық институтының қабырғасында құрылды. 1969 жылы Алматыда әйгілі Гүлдер ансамблі дүниеге келді. Көп ұзамай-ақ ансамбльдің атағы тек Қазақстанға ғана емес, Кеңес одағына тегіс мәлім болды. Ансамбль құрамында әр жылдары Қазақстанның танымал әншілері еңбек етті. ...1976 жылы Алтын Орфей байқауында Роза Рымбаева Сидолла Бәйтерековтің Әлия патриоттық әнімен жұртшылықты тамсантты. Жылдары Алматыда Астудия атты жаңа эстрадалық топтың құрылуы үлкен жаңалық еді. Белгілі әнші Батырхан Шүкенов осы топтан бөлініп шығып, жеке дара шығармашылықпен айналысты. Еліміз егемендігін алысымен ән өнері де жаңаша түрленді, жаңа есімдер келді. 90 жылдардың басында үркер АБК ұжымдары құрылды. Терезенді орманғашы тамшылар. Терезенді орманғашы тамшылар. Бүгінде қазақ өнерпаздарының есімі, әсіресе әншілеріміздің есімі ТМД елдерінен асып әлемге танылды. Әділ Оразбекұлы рэп әлеміндегі есімі Скриптонит. Қазір Ресей, АҚШ, Еуропа жұртшылығы біледі. Частым бывает далеко от нас, иногда бывает далеко любви, иногда любви далеко не нас. Кью-поп жанрында аз уақыт ішінде танылған 91 тобы да өнерімен мойындатып келеді. Қазіргі жастар музыкасының қарқыны дүйім жұрттың назарын өзіне қаратып келеді. Садрадин, Мирас Шүгінісов, Қанай, Калифорния сияқты заманауи әншілер қазақ эстрадасын мүлдем жаңа бағытқа алып келді. Әлемді таң қалдырған ерекше дарындар Данеля Тулешова, Максим Ержан, Грэмми сыйлығын алған Иманбек сынды таланттар әлі де шыға бермек. Бұрын шетел әншілерін көбірек танитын тыңдарман өз әндерімізді, өнерпаздарымызды тыңдай бастады. Ал күллі әлемді аузына қаратқан қайталанбас дарын Димаштың жөні тіптен бөлек. Димаш Құдайберген Славян базары байқауынан кейін Қытайда өтетін әйгілі I Am Singer 2017 өнер бәсекесінде дүние жүзіне танылды. Әлемнің жұлдыздары қазақ әншісінің өнерін мойындап шынайы бағасын берді. Қазір Димаштың ән арқылы қазақ тілін үйреніп, ұлтымыздың тарихымен танысып жатқан өзге жұрт көп. Мінекей достар, қазақ ән өнерінің кешегісі бүгіні жайында әзірлеген қысқаша мәлімет. Осындай қазақтың әнін алғаш әлемге танытқан дүлділдермен, бүгінгі ізбасарлар, тұтас қоғамды өзгерткен өнерпаздар туралы біліп жүрек. Таңдаулы тарих жобасының алдағы шығарылымында да айтарымыз көп, себебі өткенді білмей, болашақты бағамдау да оңайға түспесі белгілі. Арнамызға жазылып, төмендегі қоңырауды басып қойыңыз. Келесі шығарылымда кездескенше.